Сәлем достар, мен Гүлвира, каналыма қош келдіңіздер. Сіздерге үйдегі бар заттан жасалынатын дәмді жұмсақ печенье рецептімен бөлісетін боламын. Сметанный печенье өте оңай және тез жасалынады. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Бізге керекті заттар: сары май, қант, ванилин, жұмыртқа, қаймақ, ұн, қосқыш және тұз. Ұнымызға тұз, қосқыш және ванильді қосып, араластырып дайындап аламыз. Жұмсартылған сары майға қантымызды және жұмыртқаны қосып араластырамыз. Массамызды толықтай араластырып, мак және қаймақ қосамыз. Макта өз қалауларыңызша салсаңыздар болады. Массамызға 2-3 бөліп ұнды салып араластырып, одан кейін қолмен илейміз. Тестіміз өте жұмсақ шығады, қараңыздар достар. Өте жұмсақ, нәзік болады. Тестімізді 10-20 минутқа демалдырып қоямыз. Тестіміз демалды. Енді видеода көрсетілгендей тестімізді жаямыз. Мен осындай формочкалерді пайдаланамын. Егер де формочкалеріңіз болмаса, ештеңе етпейді. Үйдегі бар ыдыстарыңызбен кесіп жасасаңыздар болады. Сметанный печеньеміз дайын болды. Енді қысып тұрған 180 градустағы пешке 15 минутқа пісіріп аламыз. Печеньеміз пісіп шықты. Өте дәмді, қош иісті, өте жұмсақ шығады. Достар, міндетті түрде жасап көріңіздер. Достар, печеньені міндетті түрде жасап көріңіздер. Өте қарапайым, үйдегі заттардан жасалынады. Өте жұмсақ және де өте дәмді шығады. Егер де рецепт ұнап жатса, лайк басып, комментарий жазып, менің каналыма тіркеліп кетіңіздер. Келесі кездескенше.